Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазақ тілі. 5-ші сабақ. Бала қиялы. Бүгінгі сабақта сендер оқылым және тыңдалым материалдары бойынша негізгі ақпараттарды сақтай отырып, жинақы мәтін жазуды үйренесіңдер. Ендеше, сабағымыздың негізгі бөліміне өтпес бұрын ой түрткі сұрақтарға жауап берейік. Балалар, сендер әлемге танымал қандай суретшілерді білесіңдер? Қазақ суретшілерінен кімдерді білесіңдер? Олардың қандай картиналарын көрдіңдер? Қай өнер адамына қиял ерекше әсер етеді деп ойлайсыңдар? Және де не себепті? Бұл сұрақтарға WhatsApp желісі арқылы жауап бересіңдер. Ендеше, бүгінгі сабағымыздың жаңа тілдік бағдарымен таныс болайық. Деректі және дерексіз зат десіңдер. Айналадағы заттар мен құбылыстардың адамға танылуы әрқалай. Олардың бірін қолмен ұстап, көзбен көруге болады, ал енді бірін оймен, ақылмен ғана сезіп білеміз. Осындай ерекшелігіне байланысты олардың өзі деректі және дерексіз болып бөлінеді. Нақтылы тануға болатын зат атаулары деректі зат есім деп аталады. Мысалы, аң, шөп, ағаш, құс және тағы басқа мысалдар келтіруге болады. Ал көзге көрінбегенмен адамның ойлану нәтижесі ғана танылатын құбылыс не ұғым атаулары дерексіз зат есім деп аталады. Мысалы, адамгершілік, ақыл, қуаныш, парасат, сезім және тағы басқалары. Ендеше, балалар, сендерге қызықты тапсырма. Мына суретшілердің қайсысы сендерге таныс? Олар туралы, олардың шығармашылығы жайлы не білесіңдер? Балалар, ең бірінші суретте біздің әлемге танымал суретші атамыз Әбілхан Қастеев. Ал екінші суретте біздің суретші апайымыз, яғни әлемге танымал, керемет суреттерімен танымал болған Гүлфайрус Исмайлова. Ал үшінші суретте бүкіл әлемге танымал Мона Лиза суретімен әлемге танымал болған Леонардо да Винчи. Ендеше, осы суретшілердің қиялынан туған суреттермен таныс болайық. Міне, балалар, бірінші суретте Әбілхан Қастеев атамыздың әлемге танымал суреті. Ал екінші суретте Гүлфайрус Исмайлованың әлемге танымал өте керемет бейне туындысы. Ал үшінші сурет жаңағы айтқанымыз Мона Лиза, яғни Леонардо да Винчидің туындысы болып табылады. Балалар, сендерге тапсырма. Берілген суретке ат қоясыңдар. Суретші баланың қиялы туралы мәтін құрап жазасыңдар. Басты талаптар: сөз көлемі міндетті түрде 170-180 сөзден болу керек, және де зат есім сөздерді қолдануларын керексіңдер. Суреттің идеясы мен суретшінің баланың шеберлігі туралы өз пікірлеріңді білдірулерің керексіңдер. Ендеше, осы тапсырмаларды орындау үшін WhatsApp желісіне кері байланысқа шығайық.